Невский ауылдық тапқанасы Сафуан Шаймерденовтың 100 жылдық мерейтойына арнап Сафуан Шаймерденов әдеби тұлға онлайн іс-шара ұсынады. 1922 жылы 15 сәуірде солтүстік Қазақстан облысы Преснов ауданы, қазіргі Жамбыл ауданы Амангелді ауылында дүниеге келген қазақтың көрнекті жазушысы, қазақ әдебиетінің сыншысы, халық жазушысы, Қызылжар Петропавл қаласының құрметті азаматы Сафуан Шаймергеновтің туғанына биыл 100 жыл толып отыр. Жазушының шығармашылығын кәсіби түрде зерттеп, сараптаған әдебиетшілер төртке бөліп қарастырады. Біріншісі – көркем әдебиет, екіншісі – драматургия, үшіншісі – сын, төртіншісі – аударма. 1953 жылы «Болашаққа жол» атты алғашқы романы жарыққа шыққан. Бұл шығарма кейін «Инеш» деген атпен орыс тіліне тәржімаланды. «Қайдасың Зарина», «Қыр гүлі», «Әнім сен едің», «Марғау», «Төрт бойдақ бір қыз», «Өкіл әке», «Түйе көтерген», «Аруана дүние» пьесалары көптеген қазақ театрларының сахнасында қойылып келеді. Сафуан Шаймерденов үнді жазушысы Тагордың «Кирю», «Гаурма қан» романдары мен «Алтын сағым» деген атпен жарық көрген әңгімелер жинағын, Лев Толстойдың «Альберт» повестін, беларус драматургы Макаенконың «Трибуналын», француз композиторы Эрви мен драматург Мильяждың «Түлкі бекеш» комедиясын қазақ тіліне аударды. Кемеңгер Мұхтар Әуезовтен тәлім алып, әдебиетке 53 жылдары келген жазушыға «Ағалардың алақаны» атты әңгімелер мен повестер жинағы үшін, әдеби толқындар атты кітаптары үшін 1988 жылы Абай атындағы мемлекеттік сыйлық берілді. Ал Тагордың «Кирю» романын аударғаны үшін 1984 жылы Қазақстан жазушылар одағының сыйлығын иеленді. Прозасында психологиялық қатпары мол, реалистік дүниелері арқылы қайталанбас қолтанбасымен дараланды. Сөз зергері, психологиялық прозасының хас шебері 1992 жылы Қазақстан Республикасының халық жазушысы құрметті атағын алды. Отан, құрмет белгісі орденінің иегері. Өзінің замандастарының әсіресе кейінгі буынның шығармашылығына жіті үңіліп, пікір айтудан ешқашан тартынбаған. Бүгінгі әдебиетіміздің алыптарына айналған Қалихан Ысқақ, Сайын Мұратбеков, Есенжол Дамбай, Марал Ысқақов, Мұхтар Шаханов, Әкім Тарази, Рамазан Тоқтаров, Софы Сматаев, Төлеген Әбдіқов, Смағол Илюбай, Гаухар Салықбаева секілді қаламгерлерге жылы пікірін білдіріп, ағалық қамқорлығын көрсетті. Субтитры сделал DimaTorzok.